Елімізде коронавирус жұқтырған 59 науқастың жағдайы күрделі. Денсаулық сақтау министрі орталық коммуникация алаңында өткен брифингте осындай мәлімдеме жасады. Күні бүгінге дейін елімізде 12000-нан астам адамда COVID-19 диагнозы расталған болса, оның 7000-ға жуығы қауіпті індетті жеңген. Қазіргі таңда 5800-ден астам адам COVID-19 диагнозы бойынша емделіп жатыр. 4500 науқаста аурудың ешқандай белгілері жоқ. Ал ресми мәліметтер бойынша індеттен осы күнге дейін 48 адам қаза тапқан. 48 науқас азаматтарымыз қайтыс болды. Жалпы қосымша 37 науқас басқа аурулардан травма немесе шұғыл аурулар қайтыс болды, бірақ оларда да коронавирус табылды. Бірақ негізгі коронавирус себебінен қайтыс болған 48 адам. Министр осылайша коронавирус жұқтырған бірқатар бұған дейін негізгі ауру диагнозы болғандар COVID-19-дан қайтыс болғандар тізіміне енбейтінін айтты. Карантин шаралары жеңілдетілгеннен кейін науқастар саны бірден артқан. Сондықтан Біртанов барша ел азаматтарын санитарлық нормалық талаптарды сақтауға шақырады. Айта кетейік, соңғы мәліметтер бойынша елімізде қауіпті індеттен тағы 4 адам көз жұмды.